Арбыз құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтарымыздың қысқа нұсқа топтамасы студияда Әнуар Карбон. Петропавл ауыз сумен толық қамтылды. Өңірге барған премьер-министрдің бірінші орынбасары солай мәлімдеді. Роман Скляр Қызылжар су компаниясының сорғы станцияларын қалпына келтіру жұмыстарын тексерді. Түнгі сағат 12-ден бастап қаланың барлық ауданына су жіберілген. Қор жеткілікті. Сондай-ақ бірінші вице-премьер Подгора ықшам ауданындағы құтқару жұмыстарына қанықты. Су басқан аумақтарға дрон ұшыру арқылы 48 адам оқшауланған. Қауіпсіз жерге көшіруге қарсылық танытқандар да болған, бірақ Роман Скляр оларды әкімшілік жауапкершілікке тартумен қатар эвакуациялауды да тапсырды. Тасқын опырып кеткен Атырау Доссор Құлсары Ақтау жолы жөнделіп жатыр. 101-103 шақырымында ұзындығы 20 метр екі жол учаскесі бұзылған еді. Қазір онда су өткізетін 12 металл құбыр орнатылды. Қазавтожол мамандары ерген қар суының деңгейі түсе сала іске кіріскен. Ертең жол қозғалысын ашуды жоспарлап отыр. Ал Ақтөбе облысында баспанасын су басқан 960 отбасы бір жолғы төлем алды. Оған қазынадан 313 миллион теңге бөлінген. Ақтөбе қаласы және Әйтеке би аудандарында әр үйге 300 мың теңге, ал қалған өңірлерде 369 мың теңге берілген. Жалпы облыста бір реттік төлемді алуға 1272 адамнан құжат қабылданыпты. Оған 429 миллион теңге қарастырылған. Қазір су астында қалған үйлердің жай күйін техникалық бақылау қызметкерлері тексеріп жүр. Олар әр затты мұқият тексеріп, жиналған деректі мүліктік залалды бағалайтын компанияларға жібереді. Ал қостанайлықтар өлген малға өтемақы ала бастады. Атап айтсақ, Амангелді, Жангелдин ауданы мен Арқалық қаласының тұрғындары 214 бас малдың ақысын алды. Төрт түліктің бағасы ветеринар мамандар түзген құжат бойынша бекітіледі. Онда малдың тұқымы, жасы, жынысы қаншалықты қоңды болғаны анықталады. Содан кейін жиналған құжаттар бағалаушы компанияға жіберіледі. Олар малдың нарықтағы орташа құнын шығарады. Сондай-ақ мамандар апат аймағын өлекседен тазартып, дезинфекциялап жатыр. Батыс Қазақстанда ақбөкендер қырылып қалды. Саны 2000-нің айналасы. Сеспей қатқан Құралай табын туралы Бөкей Орда ауданы Мұратсай ауылының тұрғындары хабарлаған. Оқиға орнына жеткен Охотзоопром мекемесінің қызметкерлері өлекселерді жоятынын айтады. Мамандар қыстан әлсіреп шыққан жануардың біразы жағаға жете алмай суға батып кеткен болуы мүмкін дейді. Ал екінші нұсқа дрон арқылы төбеден түсірілім жүргізгенде ақбөкендер үркіп бірін-бірі бастырмалап кеткен. Сонымен су басқан аймақтардан 107 мыңнан астам адам құтқарылды, оның 38 мыңы бала. Қауіпсіз жерге көшірілгендердің 11 мыңдайы өз қоныстарына қайта оралды. 7,5 мыңдай адам әлде болса эвакуациялық пункттерді паналап жүр. Оның 3 мыңдай бала. Тасқын болған аймақтардан 9 миллион текше метр су сорылды. 1 миллион тонна инерттік материалмен 2 миллионға жуық қап төселген. 3329 үй мен 2241 аула судан тазарды. Қорадағы малы қауіпсіз жерге айдалды. Ал Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, Атырау, солтүстік Қазақстанда 4870 үй, 1264 аула әлде болса су астында. Су шайып өткен жүздеген жол, оның ішінде 9 көпір бақылауға алынды. 84 елді мекенмен көлік қатынасы үзілген. Жергілікті билік олармен байланыс орнатып, қажетті азық түлік және дәрі-дәрмек жеткізуде. Жалпы зардап шеккен өңірлерге 1400 тонна гуманитарлық көмек жеткен. Авариялық құтқару жұмыстарына төтенше жағдай, қорғаныс, ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті, жергілікті атқарушы органдар, басқа да ұйымдардан 35 мыңдай адам, 3,5 мың техника, 744 су сору және 257 жүзу құралы және 14 әуе кемесі жұмылдырылды. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Шағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Thank you.